Қайырлы күн достар. Бүгін сіздерге өте жұмсақ, өте дәмді болып шығатын медовиктің рецептісін жасап көрсететін боламын. Ол үшін ең алдымен ыдысымызға қантымызды және жұмыртқамызды салып, венчиктің көмегімен жақсылап араластырып аламыз. Үстіне сары майымызды, балымызды және содамызды салып отқа қоямыз. Отқа қойған кезде венчиктің көмегімен осылай тоқтаусыз араластырып тұрамыз. Сары майымыз еріп, ақ көпіршіктер пайда болғанға дейін. Сары майымыз еріді, енді оттан аламыз. Ұнымызды осылай ситодан өткізе отырып қосып, араластырамыз. Ұнның барлығын бірден қоспаймыз. Осылай ақырындап қосып отырып қамыр жасаймыз. Міне біздің қамырымыз дайын. Енді тезірек суыту үшін оны таза целлофанға салып, тоңазытқышқа саламыз. Қамырымыздың тезірек суыту үшін осылай қолымызбен жайып шығамыз. Ал енді кремін дайындайтын боламыз. Ол үшін ыдысымызға қантымызды, жұмыртқамызды және крахмалымызды қосып, венчиктің көмегімен қантымыз ерігенге дейін араластыратын боламыз. Сүтімізді отқа қойып ысытып аламыз. Және ысыған сүтіміздің осылай аз мөлшерін қосып араластырамыз. Массамыздың барлығын ысыған сүтіміздің үстіне құямыз. Отқа қойып, венчиктің көмегімен осылай тоқтаусыз араластырып отырамыз. Тоқтаусыз араластырып отыруымыз қажет, себебі асты жабысып қалмас үшін. Осылай қоюлана бастаған кезде оттан аламыз. Және де тезірек суыту үшін ыдысқа құйып, бетін жауып қоямыз. Тоңазытқыштағы суыған қамырымызды алып, осылай бөліктерге бөліп шығамыз. Пергамент қағазының үстіне жаямыз. Өзімізге қажет форманы осылай кесіп аламыз. Ортасын вилкамен тесіп, қызып тұрған пеште 2-3 минут уақыт бойы пісіретін боламыз. Егер де қамырларыңыз қолдарыңызға жабысып, жайылмай жатса, осылай ұн сеуіп жайсаңыздар да болады. Шетіндегі осылай бөліктерін алып, сыртын әсемдеу үшін қолданамыз. Міне корждарымыз дайын. Менде осындай шамамен 10 шақты корж шықты. Креміне осылай 33% салқын сливкиімізді миксерлейтін боламыз. Массамыз қоюланғанға дейін. Жаңағы дайындап қойған заварной кремімізді де осы сливкиге бір-бірден қоса отырып миксерлейміз. Бастапқыда баяу жылдамдықта, сосын жылдамдықта асыратын боламыз. Міне біздің креміміз де дайын. Жаңағы коржымыздың шеткі бөліктерін осылай блендердің көмегімен ұсақтап аламыз. Корждарымыздың арасына кремімізді жаға отырып тортымызды жинастыратын боламыз. Сыртына осылай ұсақталған коржымызды сеуіп шығамыз. Тортымызды жинап болғаннан кейін тоңазытқышқа бір түнге қалдырамыз. Сол кезде жаңағы жаққан креміміз коржымызға сіңіп, әдемі жұмсақ болып тұрады. Ал мінекей достар, біздің медовик атты тортымыз дайын.
өте жұмсақ әрі дәмді. Қолжетімді ингредиенттерден жасалады, сондықтан да сіздер де міндетті түрде жасап көріңіздер. Егер де менің видеом ұнаған болса, каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Сіздермен бірге болған Назерке.